Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді асқар таудай әкеміз Едігенің 70 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 19 қыркүйек күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Нұр-Сұлтан қаласы, Қорғалжын тас жолы 20, Хан Талапай мейрамханасы. Той иелері, балалары, сіздерді асыға күтеміз.